бар, партизан іздеп келген екен ғой. Іздейді, іздеп келеді. Бәрін нұрсұлтан жетету керек қой. Тегі ең жүргізбей жатқан пәле партизан қой. Үш жаққа қия бастырмай жатқан. Соны құрту керек қой. Соны құртамай қысай, титығы құрыт та. Соны одан бетер күшейіп алдық біз. Бұзбот болып келеді ғой әр келген сайын. Бұзбот емес, бір дивизия келеді. Соның бәрі бір Коповал деген мынау әлі жаңа Константин Засулон төлетін 70 адам бір ай ұрысқан. Бір дивизиямен. Сол жерде жаралы ба мынау әлгі? Ауыр жаралы ба өзін өзі аттастайсың. Бұған қолға тірідей түссе жай салып беретін болған. Сол адам бір жыл отпуске өзіне 5 платный жай анаяқтан Германиядан. Мұны тірідей ұстаған адамға. Соны Рани бағының өзіне аттастаған. Копабал деген талда. Орман. Орман ішінде. Вот. Қолдарыңызда жағы мұлтық қару-жарақ бәрі жетеді. Бірақ автомат немістерден алып алғансыздар ба? Өзіміздікі. Ал енді түнде соның кейін бізге келеді де оқ жаңағы автомат, пулемет, ПТР деген бәрі бар. Ұзын. 16 кіла келеді. Ұзын бәле. Соны әкеліп тастап кетеді. Түнде самолет әлгі осы күкіретіп барады бізге. Штаб бар. Штабқа барып жаңа раны анық ауыр раны болғанда кейін кезде алып кетеді. Өлгі тастамайды. Самолетпен түнде алып кетеді. Ол кейін жүрді жақсы болды. Оны кейін тегі әбден қия бастырмай қойдық қой, қия бастырмай. Продукты кемейді. Шөп көпірдіме засад істейміз. Засад. Жол тосып. Ал қайталда жатқаны қайдан білсін байқұстар? Келеді. Шуап. Продукт алып, шөп алып қайту керек. Бір жерден бір селеден ба бір демеден. Дым жоқ. Қаусайтта қалады байқұс. Қия бастырмай қойдық қой. Қия бастырмай. Ой, партизанның күші деген. Қой жыл анау. Мен қойып қызай. Шалонды бірінің үстіне бірін. Атқытып атыр. Күш деген ол. Еңбегі сұмдық қой. Сұмдық. Әні соның бәрін атқарып. Соның көйін. 44-ші жыл. Бүйтіп іске де соны көйін, бізді 11 баланы сәпсен бұрынғы ескі партизандар асабай істет жіберді, босат жіберді ұрыстан. Біз әлгі қолға түскен, пленге түскен өзіміздің адамдарды, онды көп ұстағамыз. Оларды қайтадан ұрыс қалып бетті. 11 баланы біз, қайтадан біз Смоленске келдік. Смоленске дейпана қарауыл болып, көпірге қарауыл болып тұрдық. Сөйі сөйірде, мен отпуске сұрадым да, әділ қадірден. Соң қайтып барғам жоқ. Әлік, история. Сонда бұл Витебске. Витебскенің мұна жағы, немене деген? Шастинский район қой. Шастинский район. Витебске деген жағы не қой? Қала, үлкен қала қой. Ну, орман. Норман. Сол орманың ішінде. Витебске деген мұна яғы жар. Қала, мұна яғы қала. Қаланың мұна яғының мұзын өтеді. Мұны яқы кәдімгі, соның беті кейін барсам, мен 76 жылды бардым тағы. Сонда барып қайтсам, тракторың зауытқа, Минске тракторың зауытқа бардым. Соны трактор алып көдім қой өзіме, именені ғып. Сонда барғанды, соны қайтарда көрейінші деп, барарды самолетпен барымым, қайтарда пойызбен қайттым қызайын көрейінді. Сонда қарасам, құдай самасын. Тәрі сол беттің бәрі, мұнандай беттің бәрі там болып кеткен. Өсіп кеткен. Әлік, история деген. Сонда немістер айтады маған. Ти өр сәсілі бір шалевек. Ертең біз лагерге барамыз. Анау қара сора бар қой. Бір қораға шығатын, ұзын-ұзын. Соны қайнатып жейді байқұстар. Мен айдап барып, әлгі осындай селода әр үйлерге ауқа шықызем. Яғни қолға түскендерді. Соны әбден бір 50-60, 70-80 болған уақытта жаңа штабқа жіберем. Штабқа жіберем. Сондағы жаңа орысша шалапылап білетіні маған сен бір көсегін көгеріп көрпең ұлғаятын адам. Шәсілі бір шалап өке дейді. Біз ертең ара лагерге барамыз. Шөп, жаңа жейтін шөп. Ауқат бір. Әй, біздікі үйттөйді. Біздікі кармит етеді біздің сәбет өкіметі. Сендер де емес. Үздіп айт етпейді. Сендер жұмыс істейсіңдер.
ауқат да горды болар. Дейін бая от дейін ғой. Сонда. Яғал постта тұрамыз. Жаң селода. Яң қалып кеткен акружида қалып кеткен немістер. Қабырлап байқыс келеді. Шапте бұстапап. Байқыстар. Оо, кейін мүсәпір бақ қалды ғой бұлар. Қаңғырып айдалады. Штабтың бастықтарының елінің аттарын білмейсіз ба? На, менің өзім командирым аты. Бригадаларыңыз. Командирым аты кім еді? Сізді бригада дедім ба, не болды? Бригада. Мен бірінші отряд, екінші отряд, мен октябрь деген үшінші отрядында болдым. Константин Заслон ұттым. Октябрь деген аты ма ол? Октябрь деген аты, жаңағы. Бригадының ба? Бригадының. Соның отрядында болдым. Ол бастықтарыңыз кім болды сонда? Бастықтың атын білушім бір қақол еді байқұс. Тегі мұндағы дейін ұмытпап ем, мынаған жазылды ма екен, сол жазылған жоқ. Жазылды ма? Жазылған жоқ. Күтіпі, күтіопіп. Күтіопіп. Әтісті. Күтіопіп. Күтіопіп. Жаңа менің командирім. Бригадының. Мені өзіміздің жаңа октябрь деген отрядтың командирі күтіопіп. О байқұс қайтадан ұрысқа кетті. Оның аман есен қалған қамағанын білмейді. Мен әлгі ұрыстан басап кеткеннен кейін күтіп. Жаңа әлгі дивизионның бастығы Карпенко деген еді. Майор. Карпенко деген. Ол ана неде жүргеніңізде партизанға кірмей тұрғаныңызда ғой? Иә. Армияда. Мына партизанда Константин Заслон қой. Жаңа әлгі отрядтың бастығы күтіп. Октябрь деген отряд, біздің отрядтың аты октябрь, именно октябрь. Бірінші, екінші деген өз отряд. Соның біз үшіншісіміз, октябрь деген. Бірінші отряд, екінші отряд, үшіншісі біз, үш отряды бар еді. Байып деген жігіт бар еді. Бірінші отрядта? Бірінші отрядта. Мына Қарағандының жігіті. Қатар болдыңыздар ма, үш отряд? Е, жаңа, бәріміз заданияға барады ғой, заданияға жібереді. Әр отрядтан 6 адам, 7 адам жаңағы тіл әкел, тірдей ұстап дейді. Әйтпесе көпір бұз дейді. Әйтпесе бір складтарды бұзып кел дейді. Жаңа мен қойып. Сол жүреміз сол. Бәлен күн пропуск береді, пропускімен жүріледі. Жай киім киіп жүресіздер. Иә. Жоқ. Ояны бар, киімімен ояны. Басқа киіммен басқа. Немістің киімімен неміс. Әлгі киім жоқтар немісті өлтірген, немістің киімімен жүр. Неше түрлі киім ол? Қыздар да, әйелдер де бар. Тола, тола, тола. Тола. Жастар өңкі. Кемпір жоқ, жастар өңкі. Сол селодан біз ала береміз ғой, жаңадай. Әр селодан жастар әйтпесін неміс алып кетеді Германияға. Бәр қашып талдың ішіне кіріп кеткен ғой. Қашып немістен. Соның көн бәр партизанға кіріп кеткен. Қам қуыт, шымшуыт жүреді сол. Бәрі. Немістердің бір екрет ұстап алған кезіңізді айтыңызшы. Немістер біз түнде келеміз. 5-3 деген бар. Мылтықтың дауы шықпайды. 250 метрден өлтіреді. Ана тұрған қарауылды. Қыстыгүн сүмірейіп, мына көк орамалы бар, басын таңып алып, баяқ сүмірейіп тұрады. Әрбір ақырын кеп тырс дегізіп. Соны көйін барып әлі жатқанына. Анау келді бүгін осы үргі күндіз келсе, мұна ағаштан қой бәрі. Ананың айланасын мұна ор қазып, анаяқтан мұлтыға татын жер істеп, анау солың бір жарым метр анау әйнекке дейін ағашын еғіп, мұнандай дәу-дәу қарыдан ортасына бір метрдей топырақ ұйып, сүйтіп жатады. Үйтіп жатпаса анау біз түндегі атқандан ағаштан өтіп кетіп талқаны шығарады сен. Мылтық оқ өтіп кетеді. Ана ағаш тамнан. Ағаш еді. Иә. Сонан бір метрдей ана тура әйнекке дейін бекітіп соны көйін жатады. Ол үйтіп неғымаса болды. Сонан әлі жаңа ананы өлтіргеннен кейін ақырын емірекін жатады өзі. Анада өзінің тоқымалы көйлегі болады дамбалы. Бәрі шешініп жатады байқұс. Әйнектен кеп қырарады. Гүрс деп перлер. Жаңа тірі шыққан баба оа кеңнің алдынсың деп айбашы. Мақылдатып айдап, жалаң аяқ жалаң бас айдап шығасың. О, көп ұстадым мен.